Кеш жарық Жетісу арнасында жаңалықтар топтамасы студияда жадыра медетек. Алдымен бүгінгі күннің басты деген жаңалықтарына шолу жасайық. Қоғамдық тәртіп басты назарда Алматы облысының аудандарына муниципалды полиция қызметі басшылары тағайындалды. Жаңа еңбек кодексі күшіне енді, ешкімге есеміз кетпейме. Маңызды кодекстің жаңалықтар жайлы сәлден соң. Мешін жылы, өсім жылы, 2016 жыл кіргелі Талдықорғанда 60 сәби дүниеге келді. Биыл жаңа жылдан бері дүниеге келіп жатқан нәрестелердің басым бөлігі қыз балалар көрінеді. Енді осы және өзге де ақпараттар толығырақ. Жаңа жылдан бастап, елімізде жергілікті муниципалды полиция қызметі өз міндетіне кірісті. Ішкі істер саласынан бөлініп шыққан полициялық қызметтің бірқатар түрі енді жергілікті атқарушы билікке толық бағынышты болады. Бүгін Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Махаббат Бигелдиев бірқатар аудандардағы муниципалды полиция қызметінің жаңа басшыларын тағайындауға қатысты. Елбасының жүз нақты қадам реформасының 30-шы қадамында қоғам тыныштығын сақтап, қылмыс деңгейін төмендету мақсатында жергілікті полиция қызметін құру тапсырмасы айтылған. 2016 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап жергілікті әкімдіктерге бағынышты муниципалды полиция құрылды. Жамбыл аудандық мәслихатының кезекті сессиясында жаңа мекеменің басшысын тағайындалды. Мәслихат депутаттары бірауыздан полиция подполковнигі Арман Қуатбековті лайықты деп тапты. Сонымен қатар дәл осындай тағайындау Қарасай ауданында болды. Ауданда жергілікті полиция қызметінің басшысы болып, полиция майоры Әділ Мейрамбеков тағайындалды. Ең маңызды бас шаралары тек қана халықпен жұмыс істеу, халықтың қызметін атқару және де әкімшілік қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Жалпы облыс бойынша муниципалды полиция қатарына облыстық ішкі істер департаменті мен аудандық бөлімдерден 429 тәртіп сақшысы салынды. Жауапкершілігі жоғары қызмет иелеріне Махаббат Сәдуақасұлы халыққа етене жақын болуды айтып, міндеттерін адал орындауларын сұрады. Ең бастысы тіл табыса білу керек. Аудан әкімі, аудан активі, депутаттық корпус, жергілікті полиция қызметі. Ал Еңбекші Қазақ ауданы бойынша жергілікті полиция қызметінің басшылығына Арман Жүнісов бекітілді. Енді ертең дәл осындай тағайындаулар Панфилов пен Кербұлақ аудандарында болады. Алмас Садуақас, Степан Мерешко, Жетісу арнасы. 2015 жылдың 31 желтоқсанына дейін травматикалық қаруларын тапсырмағандар енді заң алдында жауап береді. Нақтырақ айтсақ, осы жылдың 1 қаңтарынан бастап азаматтар қылмыстық кодекстің 287 бабы негізінде қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Оларға 2000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 4 242 000 теңгеге дейін айыппұл салынады. Немесе 1 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Осы ретте полицейлер қару иесі ретінде есепте тұрған азаматтарды мекен жайы бойынша тексеру жұмыстарына кірісті. Айтуларынша, азаматты Алматы облысы аумағында жыл бойы есепте тұрған 5000-ға жуық қару өткізілген. Мұнымен қоса жарақат салатын патрондармен сату мүмкіндігі бар ұңғысыз және газды 20-дан аса тіркеуде жоқ атыс қаруы тапсырылды. Оған мемлекет қазынасынан қомақты сыйақы төленді. Есепте тұрған 4686 қарудың 100% қабылданып алынды. Қару иелеріне мемлекет бюджетінен қарастырылған 170 миллион теңге көлемінде сыйақы берілді. Қазіргі уақытта заңсыз қару сақтап жүрген қару иелері анықталған болса, олар қатаң жауапкершілікке тартылатын болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Сарқандықтар елбасы жолдауында айтылған тапсырмалардың орындалуына мүдделі. Жоспарлар жүзеге асса, еліміз бейбітшілік пен берекеде болады, дейді аудан ақсақалдары. Президенттің биылғы жолдауында дағдарыстан даму жолына шығу тетіктері толық көрсетілген. Енді бұл іске кім қалай үлес қосалады? Нағыз ауыз бірлікті көрсететін көз осы, дейді жиынға қатысқандар. Бүгінде мемлекеттік бағдарламалармен қатар нұрлы жол даму бағдарламасы да жүзеге асып жатыр. Бұл жұмыс орындарының сақталып, азаматтардың тұрақты табыс табу үшін жасалып отырған қамқорлық екені айтылды. Жиында ауыл ардагерлері елбасы жолдауы туралы ойларын ортаға салып, қолдау білдіріп, жүзеге асуына атсалысатындарын жеткізді. Ақпараттық насихаттық жиын аудан өнерпаздарының мерекелік концертіне ұласып, ардагерлерге көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Елбасымыздың 5 реформа жүз қадамын біз әрқашанда ардагерлердің атынан қолдаймыз. Біз жиналып, сол кісінің қағидасын мектеппенен бірге, бәріміз бірге
бірлік бар жерде тірлік бар деген, деген оғысының сөзін, елбасымыздың сөзін біз соны арғырды жалғастыруды біз өзімізге міндет етіп қойдық. Ақхалаттылар да елбасы жолдауын қолдайды. Осыған орай бүгін Алматы облыстық балалар ауруханасы дәрігерлері мен облысымыздың ішкі саясат басқармасы қызметкерлері бас қосып жолдауды талқылады. Жиынға облысымыздың ішкі саясат басқармасының басшысы Ғалиасқар Сарыбаев қатысты. Ол елбасымыздың биылғы жолдауында айтылған әрбір тапсырмаға көңіл бөліп, жолдауда жүктеген міндеттерді түсіндірді. Жаһандық дағдарысқа қарамай елбасымыз еліміздегі бюджет қызметкерлеріне ерекше көңіл бөліп отырғанын атап өтті. Яғни мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы 28%-ға артып отыр. Енді дағдарыстан шығуға еліміздің әр азаматы өз үлесін қосу керек дейді жиынға қатысушылар. Бір ең бізге маңыздысы бұл жаңдай біздің жалақымыз көбейу. Енді жаңдай дұрыстап түсіндірді, ол жаңғы әлеумет саласындағы дәрігерлердің жалақысын қазір енді бәріне бейім, біздегі жалақы ең аз. Сол жақтан мына жолдаудың бір жаңағыдай жақсылығы осындай жалақыны көтереді. Бірінші қаңтардан бастап ел арасында қызу талқыға түсіп, біраз өзгертулер енгізілген жаңа еңбек кодексі күшіне енді. Жаңа құжаттың ең басты ерекшелігі мемлекет жұмысшысы мен жұмыс беруші арасындағы еңбек қарым-қатынасына бұрынғыдай араласа алмайды. Яғни жауапкершіліктің көбі жұмыс ұсынушы тарапқа түседі. Еңбек құжатының әр бабы кез келген ер азамат үшін маңызды. Сондықтан жаңа кодекстің жаңашылдығын тілшіміз айтып береді. Осы айдан бастап жұмыс берушінің қызметкер қабылдауына, жұмыстан босатуына, қажеттілігі бойынша кадрлық өзгерістер жасауына және еңбекақы тағайындауына еркіндік беріледі. Жаңа еңбек кодексіндегі бір жаңалық осы. Мемлекет болса осылардың ашық әділ жүруін ғана қадағалайды. Осы бөлімдегі тағы бір өзгеріс жұмыс беруші қызметкерді жұмыстан қысқартқан жағдайда төленетін өтемақы көлемі артқан. Кәсіподақтарға бір ай алдын хабарлама жасап, оның негізі неге қысқартып жатқанын жөнінде жаңа хабарлама беруге. Сонан кейін жұмыс беруші, әрине мына жағдайына біз бір айға ғана еңбек ақы төлейтін, енді екі айға төлеу деп отырмыз. Еңбек құжатында жазылғанда енді жұмысшы 63 жасқа толған күннен бастап бір ай ішінде онымен еңбек қарым-қатынасы тоқтатылады. Бірақ соңғы шешім тағы жұмыс берушінің еркінде. Ал демалыс мейрам кездерінде төленетін үстемақы деңгейін жұмыс берушінің өзі белгілейді. Бірақ оның көлемі бір күндік жалақыдан кемінде 1,5 есеге көп болуы тиіс. Еңбек қатынастарын реттеудің жаңа моделі халықаралық еңбек стандарттарына сәйкес жасалынды. Басшы мен жұмысшы құқығы барынша теңестіріледі. Сарапшылар біздегі бұл өзгерістерге оң баға беруде. Құжатты қарау кезінде 300 ұсыныс түсіп, 238 өзгерту енгізілді. Тұрақты күтімді қажет ететін мүгедек баласы бар қызметкер іссапардан бас тартуға құқығы бар. Тағы бір атап кететіні, кез келген жұмыс түрінде екі жақты келісім жасалуы міндетті. Яғни жұмысшыны қызметке қабылдағанда еңбек шарты жасалынады. Келісімсіз еңбек күшін жасағандар заң алдында жауап береді. Олардың жауапкершілігі дегеніміз еңбек заңнама талаптарының орындамаған жағдайда немесе бұзған жағдайда әкімшілік жаза тарту. Бұрынғыдан екесеге артық. Жаңа заңнамаға сәйкес қызметкердің еңбекақысын жұмыс берушінің өз белгілейді. Кәсіби біліктілігіне жұмыс тұрмыс жағдайына қарап жалақы бекіте алады. Мемлекет денсаулық сақтау, білім беру және өзге де салалардың ақысын арттырады. Зейнеткерлікке шыққан азаматтарды қазіргі кезде екі ақ рет еңбек шартымен арғарап қажеттілігі қабілеттілігіне және жұмысқа бейімділігіне байланысты екі ақ рет ұзартуға болады. Бұл бүгінгі кездегі жастарды немесе келешегі бар жігіттерді ертерек өкіметтік немесе жай қарапайым жұмысқа ертерек араластыру деген. Жаңа құжаттың жас мамандарға тигізер пайдасы бұл ғана емес. Олар енді жұмысқа бірден 2 жылға алынады. Жұмыс берушінің осыдан соң сынақ мерзімін белгілеу құқығы болмайды. Мұхит Тоқтасын, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы.
Жалғастырамыз. Қазақстанда зейнетақы мен жәрдемақы өсті. Биылдан бастап зейнетақы 9%-ға ұлғайды. Базалық зейнетақы төлемі 11965 теңге көлемінде белгіленді. Ең төменгі зейнетақы мөлшері 25824 теңге болды. 2016 жылы зейнетақы төлемінің төменгі мөлшері ең төменгі зейнетақы мен базалық зейнетақыны қосқанда 37789 теңгені құрады. Сонымен қатар жолдауда айтылған елбасы тапсырмасына сәйкес мүгедектік пен асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылар мөлшері 25%-ға өседі. Бүгінде Қазақстанда 2 миллионға жуық зейнеткер бар, 665 мыңға тарта жәрдемақы алады. Зейнетақы жүйесін жаңғыртудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасында жыл сайын инфляция деңгейінен 2%-ға ілгерілеп индекстелуі қарастырылады. Бүгінгі болжам бойынша тұтыну бағасының индексі 6-8%-ды құрады. Сол себепті қаңтар айынан бастап зейнетақы 9%-ға көбейеді. Әлеуметтік жәрдемақы мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің өзгеруіне байланысты 7%-ға ұлғаятын болады. Мемлекеттік сақтандыру қорынан төленетін әлеуметтік төлемдердің де көлемі 7%-ға артты. Хабарымызды экономикалық шолушымыз Арайлым Таңатарқызы жалғастырады. Арайлым, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Жадыра. Құрметті көрермендер, экономика саласындағы бүгінгі жаңалықтарды бірер минуттардан соң баяндайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Елімізде шетел валютасында ипотека беруге тыйым салынды. Енді жеке тұлғаның соңғы 6 айдағы табысы шетелдік валютада болмаса, банктер ипотекалық несиені доллармен беруден бас тартады. Бұл тиісті заң жобасына енгізілген өзгеріс. Жаңа бастама қандай нәтиже береді? Осы тұста экономистердің пікірі екіге бөлініп жатыр. Бірі қазіргі дағдарыс жағдайында экономикаға оң әсер етпейді десе, енді бірі дұрыс шешім деп отыр. Айта кетейік, былтыр ипотекалық несие көлемі 1 триллион 33 миллиард теңге болған екен. Оның 150 миллиарды, яғни 14%-ы шетел валютасымен берілген. Жаңа жыл, жаңа баға. Биыл доллар бағасы күрт көтеріледі, дейді сала сарапшылары. Bloomberg агенттігінің хабарлауынша, өзгелерге қарағанда бұл қымбатшылықтан швейцариялық, жаңа зеландиялық және австралиялық валюталар қатты құнсызданатын көрінеді. Америкалық ақша біздің экономикаға да әсер етпей қоймайды әрине. Бір ғана мысал, отандық сарапшылар 2016 жылы көлік бағасы 7%-ға қымбаттайды деп жарыса жазып жатыр. Айтуларынша, биыл елімізге евро 4-ті сатуға тыйым салынып, евро 5 стандартындағы көліктер ғана кіргізілетін болады. Хабарымыз жалғастырамыз. Елімізде дағдарысқа қарсы жедел шаралар қолға алынды. Отандық тауар өндірушілер ірі кәсіпорындармен және ұлттық компаниялармен ұзақ мерзімді келісім шарттар жасасып меморандумға қол қоятын болады. Бұл отандық өнімді өткізуге негізделген. Қаржылық қысымның белең алып тұрған шағында мемлекет қолдауынан шағын және орта бизнесте шет қалған жоқ. Мәселен, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында өңірлерге 7 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінеді. Бұл айналым қоржынын толықтыру үшін несие бойынша сыйақы мөлшерлемелерін субсидиялауға жұмсалады. Сондай-ақ 2016 жылы инвестициялық кредиттерді субсидиялауға және кепілдендіруге де 7 миллиард теңге қосымша қаржы қаралған. Мұндай шаралар экономикаға 202 миллиард теңге несие тартуға, өнім өндіру көлемін 418 миллиард теңгеге ұлғайтуға, 15 мыңнан астам жұмыс орнын сақтауға және жаңадан жасақтауға бюджетке 50 миллиард теңгелік салық түсімдерін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Әлемдік мұнай бағасы қымбаттады. Оған Сауд Арабиясы мен Иран арасындағы қақтығыс себеп. Экономистердің есебінше Brent маркалы мұнайы 3,35%-ға артса, WTI бағасы 3,10%-ға қымбаттаған. Яғни жыл соңында құны шамамен 39 долларға дейін жеткен Brent маркалы қара алтын қазір 37,48 доллардан саудаланып жатыр. Ал WTI 38,38 доллар шамасында. Естеріңізде болса, осыдан бірер күн бұрын Ирандағы Сауд Арабиялық елшілікке шабуыл жасалған болатын. Осының салдарынан аталған ел Тегеранмен дипломатиялық қарым-қатынастарын үзетін болды. Экономика саласындағы бүгінгі жаңалықтар осындай болды, ал енді әдеттегідей валюта бағамымен таныстырып өтейін.
Дәл қазіргі уақытта ақш долларының сатып алу бағасы 342 тенге 1 тиын, сату 343 тенге 99 тиын. Еуран сатып алу 370 тенге болса, сату 372 тенге 95 тиын. Ресей рублін сатып алу 4 тенге 45 тиын, сату 4 тенге 95 тиын. Құрметті көрермендер, экономика саласындағы бүгінгі жаңалықтар осындай болды. Қорытынды жаңалықтар топтамасын әріптесім Жадыра Медетбек жалғастырады. Арайлым рахмет, ал дәл қазір жаһан жаңалықтары. Ақшта қару саудасы қатаң бақылауға алынды, ал гректер Македония елінің атауын өзгертуді талап етіп жатыр. Кезек жаһан жаңалықтар топтамасында. Енді Ақшта қару саудасы қатаң бақылауға алынады. Бұл туралы Ақш президенті Барак Обама мәлімдеді. Ақ үй басшысы жаңа жыл мерекесінен кейінгі алғашқы жұмыс күнінде бұл мәселені елдің әділет министрі мен бас прокуроры және федералды тергеу бюросының директорымен талқылады. Кеңестен кейінгі мәлімдемеде алдағы күндері аталған мәселеге қатысты елдің әділет министрлігі әзірлеген жаңа жоспарлар жариялайтындығы айтылған. Дегенмен аталған өзгеріске қаруды өзін қорғау үшін ұстап жүрген азаматтардың құқығына нұқсан келтірмеуі тиіс екенін де атап өтті президент. Жалпы бұл елде қару саудасынан еркін жүргізілу салдарынан жылына 30 мыңнан астам адам қаза табады. Швеция Даниямен арадағы шекараға бақылау орнатты. Енді көрші мемлекеттен автобус, пойыз немесе кеме арқылы жететіндердің барлығының құжаттары тексерілетін болды. Ал бұл Шенген келісіміне қайшы келеді. Жергілікті билік ол заңсыз мигрант нөпірінің алдын алу үшін қабылдаған шара деп отыр. Енді шекаралық бақылау туралы заң 2018 жылдың аяғына дейін күшін жоймайды. Жаңа ережелер екі ел шекарасында тұратын азаматтардың наразылығын тудырып отыр. Өйткені бүгінде көршілес Даниядан Швецияға 9 мың адам күн сайын жұмысқа қатынайды екен. Грекия көршілес Македония республикасының атауын өзгертуді талап етіп жатыр. Себебі грек елінің солтүстігіндегі шекара бойында тура осындай атаумен аталатын провинция бар. Афина мен Скопия арасындағы бұл дау 24 жылдан бері басылмай келеді. Осы текетірес Македонияның Еуропалық одақ пен НАТО құрамына кіру үдерісін тежеп отыр. Афиналықтардың пікірі бойынша мемлекет атауына байланысты мәселе кейінгі Грекиямен қарсы жер дауына ұласуы мүмкін. Сондықтан Афина көрші елді бұрынғы Югославиялық Македония республикасы деп атаған жөн деп есептейді. Оның үстіне бұл мемлекет Біріккен ұлттар ұйымына осы атаумен тіркелген екен. Ал Польшада қыстың қытымыр мінезінен соңғы бірнеше күн ішінде 20-дан астам адам көз жұмды. Елдің кейбір аймақтарында ауа температурасы минус 20-ға дейін төмендеген. Аязды күні үсіп жан тапсырғандардың дені қарттар, ішімдік ішкендер мен далада қалған қаңғыбастар. Сол себепті қазір тәртіп сақшылары үй күйсіз жүргендер жиналуы мүмкін деген орындарды бақылауға алған. Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, жаңа жылдан бастап темекі қымбаттады. Елімізде дәрігерлер бұрын соңды болмаған ерекше әрі ауыр ота жасады. Республикадағы осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Маңғыстаулық дәрігерлер бұрын соңды болмаған ерекше әрі ауыр ота жасады. Мамандар өңешінің жартысы жоқ болып туылған сәбидің ауыз қуысы мен қарын арасындағы өңешін тіліксіз жалғап аман алып қалды. Жергілікті дәрігерлердің шеберлігіне профессорлардың өзі таңғалып отыр. Өйткені өңеші бітеліп туылған балалардың 90% ауыр операцияны көтере алмай шетінеп кетеді екен. Тұрар есімді сәби тынысы тарылып, сүт іше алмайтын, өңеші асқазанына жетпей бітеліп туылған. Аса ауыр жағдайдағы балаларға ешқашан ота жасап көрмеген дәрігерлер бұған дейін науқастарды Алматы, Астанадағы орталықтарға жіберетін. Бұл жолы бел буып өз күштерімен алғаш рет қиын отаны жасап шықты. Бұдан бұлай темекінің ең төменгі бағасы 240 тенге болады. Сұранысқа ие темекілер құны орта есеппен 350-480 тенгеге көтерілді. Бұл өзгерістер 2016 жылдан бастап темекі бұйымдарына акциздердің 30%-ға қымбаттауынан болған. Нақтырақ айтсақ, бұл акциздік мөлшерлемеде шылымның 1000 талына 3900 тенгеден 5000 тенгеге өсетін болады. Парламент депутаттарының айтуынша, бұл шара темекі шегетіндердің есебінен қазына бюджетін толтырып қана қоймай, халықтың зиянды әдеттен арылуына өз үлесін қосады. Мобайл Намбе портабел жүйесінің жетекші мемлекеттерде іске қосылғанына біршама уақыт өтті. Қазақстанға келсек, нарықтағы негізі 4 оператордың әрқайсысы өзіне келетін тұтынушылар нөпірін күтіп отырған сыңайлы. Әлемнің 100-ге тарта мемлекетінде қолданылатын MNP мобильді операторларға айтарлықтай шығын келтірмейтін көрінеді. Оларға 2-3 есе сервис сатып алу міндеті ғана жүктелген. Бұл тұста негізгі салмақты мемлекет өз мойнына алып отыр, ал 450 миллион қалынған құрылғы сынақтан сәтті өтіпті.
Көптен күткен күрделі жүйе сақадай сай. Операторлар өтінішті қабылдай бастады. Сүйікті нөмірді сақтай отырып, тиімді тариф таңдаймын дегендер көшетін операторлардың орталығына барып, жеке деректерін қалдыруы тиіс. Зейнетақы қоры активтерін басқарудың жаңа тетіктерді жуырда белгілі болмақ. Қазір үкімет оның механизмдерін реттеуде. Бұл дағдарысқа қарсы іс-қимылдар жоспарының бір тетігі. Осылайша биылғы жылдың шілде айынан бастап, зейнетақы қоры активтерін отандық немесе шетелдік жеке компаниялардың басқарылына беруді нақты тетіктері әзірленбек. Мұнымен қоса 2016 жылы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры мен проблемалы кредиттар қоры және басқа да қаржы институттары ұлттық банктің бақылауынан шығарылады. Ал экономиканы долларсыздандыру мақсатында ұлттық банк үкіметпен бірлесіп, корпоративтік құнды қағаздар нарығын дамытуды және биржалық сауданы теңгемен жүргізуді ынталандырмақ. Ел аумағында сатылатын тауарлар мен көрсетілген қызметтер құнын және олардың жарнамадағы бағалары да тек ұлттық валютамен белгілеу бақылауға алынбақ. Хабарымызды жалғастырамыз. Сарқан ауданында теріскейдің қытымыры қысы үшін ауыл жұртшылығына бар жағдай жасалған. Соның ішінде коммуналдық қызметтерді қамтамасыз ету қыс бойы үзбей жалғасады. Аудандағы жылыту кәсіпорында көмір қоры артығымен жиылған. Естеріңізге сала кетейік, Сарқан жылу қазандықтары өткен жылы іске қосылған болатын. Тілші бейне материалы. Сарқан жылу кәсіпорны қаладағы жалғыз жылыту мекемесі. Оны іске қосудағы басты мақсат орталықтандырылған жылу жүйесін қалпына келтіру. Нысан құрылысына облыстық бюджеттен шамамен 1 миллиард теңге жұмсалды. Барлық құрылыс материалдары отандық өнім. Үш қазандық орнатылған Щучинский заводтың қазандықтары. Біреуісі әрқайсысы 6,5 гигакалорий қуаттылығы. Суық су экономия арқылы жылып қазандыққа барады. Шыққан түтін неден батарея циклоннан өтетті, тазартылып, ауаға шығарылады. А экология зияндығы жоқ. Орталықтандырылған жылуға 30 әлеуметтік нысан қосылған. Ал биыл жергілікті әкімдік жүйеге 300-ге жоқ пәтерді қоспақ. Аталған қазандықтар келешекте көгілдір отынмен де жылытатын болады. Аталған орталық қазандықпен қоса жалпы ұзындығы 4,6 шақырымды құрайтын жылу жүйесін жүргіздік. Осы жылу жүйесінің бойында орналасқан 30-ға жуық мекеме қазіргі таңда осы орталық қазандықпен жылытылып отыр. Аталған мекемелерде температуралық режим әрдайым сақталуда. Бізден мамандар барып ұдайы тексеріп отырады. Мектептер, балабақшалар өте жылы. Қазір мұнда 44 жұмысшы қызмет атқарады. Қажетті көмір қоры артығымен жиылды. Коммуналды қызметкерлердің айтуынша, келер жылы жылумен қатар ыстық су мәселесін де шешу көзделген. Аяулым Сансызбаева, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. 2016 жылдың есіктен енгеніне 5 тәулік қана болды. 5 жылы мерейлі жыл болады деп ырымдап жатыр үлкендер жағы. Айтса айтқандай, қазақтың атын шығарып мерейін арттырған небір айтулы тұлғалар дәл осы 5 жылында дүниеге келіпті дейді тілшіміз Гүлжанат Мақұлжанова. Бүгін ол Талдықорғандағы облыстық перзентханада болып, жаңа жылмен жарыса туған сәбилер жағдайын біліп қайтты. Перзентхана ауласы неке ғидру орталығы маңынан әрмен. Қиқулаған көліктер қуанған жұрт. Бөбектерін алды ағы лимузиндермен шығарып алып жатыр. Ал бала былтырғыдан көп туыпты. Мереке күндері 70-тен аса сәби дүниеге келген. 60-ы түнгі 12-ден кейін жаңа жылмен жарыса туғандар. Ләйлә Дүйсенәлиева сол түні кезекшілікте болыпты. Жарты сағат отыруға мұрша болмағандығын айтады. 14 жылдық еңбек жолында 7 мәрте жаңа жылда кезекшілік етіпті. Биылда осы босану бөлімшесінде 31 күні мен кезекшілікте болдым. Бізде әйелдер әр 15 минут сайын босанып жатты. 12-ге қалғанда 15 минут қалғанда босанды, одан кейін 15 минуттен кейін босанды. Кезекшілікке түскеніме ренжімеймін. Біріншіден ол менің мамандығым, екіншіден әйелді босандыру және баланы өмірге әкелу ол бақыт деп ойлаймын. Алмагүл Сағынғалиева акушер Ләйләні екі есе әбігерге түсіріпті. Қуанышы да еселі. Екі қызы бар еді, жаңа жылда Нұржігіт Гүлнұр есімді егіз сәби туыпты. Ақ халаттыларға алғысы зор. Жалпы 3-ші, 4-ші, 5-ші баласына босанып жатқандар көп дейді мамандар қуана. Өңірде бала туу деңгейі жыл санап өсіп жатқан көрінеді.
2014 жылы 5794 нәресте өмірге келдік. 2015 жылы 147 нәресте көбірек келді. Енді биылғы жыл одан да сәтті болады деп ойлаймын. Мешін жылы мерейлі жыл дейт қазақ. Ұлт мерейін арттырған тұлғалар туған жыл екен. Әріде Бұқар Жырау, Ахмет Байтұрсынов, Кенен Әзірбаев, Жұбан Молдағалиев, Шерхан Мұртаза. Беріде Аман Төлейіп, Иманғали Тасмағанбетов, Бекзат Саттарханов, тағы басқалар осы мешін жылында дүниеге келіпті. Араға бірнеше мүшел салып, туып жатқан бұл буыннан да ұлтын ұлықтатар азаматтар шығарына күмән жоқ. Тек аман болса болғаны. Қыз туса шаңырақ шуағы, ұл туса шаңырақ қуаты деп қуанған атамыз қазақ. Атап өтерлігі, биыл жаңа жылдан бері дүниеге келіп жатқан нәрестелердің басым бөлігі қыз балалар көрінеді. Тілеуі жақсы халқымыз, мұны да жақсылыққа жорыған қыздар көп туған жылы ірге тыныш заман бейбіт болатын көрінеді. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Қаңтар айы енді басталған мен өңірімізде күн жылы қар жұқа. Қыстың қақ ортасы болған мен қалың қардан хабар жоқ. Синоптиктердің айтуы бойынша осы жылдың алғашқы 2-10 күндігінде ауа райы температурасы күндіз 0 градус шамасында, ал түнде 8 градус 0-ден төмен болып сақталады. Қаңтардың 20-сынан кейін күн суытуы ықтимал. Болжамдар бойынша ауа температурасы күндіз 15 градустан түспейді, ал түнде 22-27 градусқа дейін аяз болады. Қалың қар таулы аймақтар синоптик мамандар. Негізгі суық ол бізге 3-ші 10 күндікке сәйкес келеді. Яғни қаңтардың 20-сынан ары қарай температураның салқындауы болады. Түнгі температуралар 22-27, кей жерлерде минус 32 градусқа дейін түседі. Жаңағы минус 32 өте салқын, өте қатты суықтар ол таулы аудандарға және де Алматы облысының солтүстік шығысына, яғни алғанда Алакөл ауданына қатысты. Күндізгі температуралар минус 17-22 шамасына дейін түседі. Қаңтар айының басым бөлігі жылы болғандықтан көп жауын шашын жан аралас түрінде түседі. Тек таулы аудандарда қар түрінде түседі. Спорт тақырыбы. Талдықорғанда Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің ұстаздары спортқа да ден қояды. Олар студенттердің демалыс уақытында түрлі жарыстар өткізеді. Дәстүрлі спартакиада ойындары биыл да жалғасын тауып, 7 топқа бөлінген оқытушылар спорттың 8 түрінен сайысқа түсті. Ұстаздар жас ұрпаққа тек сапалы білім беріп қана қоймай, спорт түрлерін де жақсы меңгеруге тәрбиелейді. Өздері де саламатты өмір салтын ұстанып, үлгі көрсетіп, өнеге болуды қаперінен шығармайды. Барлық командаларды факультет декандары бастап шықты. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша, нағы осы сайыстың қорытындысы бойынша университет құрамасы жасақталады. Бізде өзі жылына дәстүрлі жарыстар көп өтеді. Мынау биылғы жыл соның бастамасы. Бұған да соның жылын көріп қатысып отырсыздар. Енді ол спортшыларға табыс тілейміз. Біздің ұстаздар тек қана ғылыммен ғана шұғылданбаймыз, спортпен. Мына жаңағы президенттің алға қойған жаңағы институттық жаңа тапсырмалар бойынша мына салауатты өмір салтын дәріптеп осыны өткізіп жатырмыз. Спартакиадалық ойын баскетболмен басталды. Қатысушы әр команда намыс қатырысып қарсыластарын ұтуға барын салды. Бұл тізімде мәдениет және өнер мен физика, математика, сонымен қатар гуманитарлық факультеттері мықты команда болып есептеледі. Мен өзім гуманитарлық факультеттің деканы ретінде, гуманитарлық факультетте 56 мұғалім, ұстаз мұғалім жұмыс істейді штатта. Соның толығымен бізде ерлер құрамасы және әйелдер құрамасы спорттың барлық түріне қатысып, бізде былтырғы жетістігіміз 2-ші орын алғанбыз 7 факультеттің ішінде. Биыл енді сол жетістігімізді қайталап, одан да әрі асып түсуге тырысамыз. Жарыс үш алаңда өтіп жатыр. Ұстаздар баскетбол, үстел теннисі, тоғызқұмалақ, шағын футбол және шахматтан сайысқа түседі. Жеңімпаздар апта соңында белгілі болады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қапшағай қаласының жас таеквондошылары жуырда осы спорт түрі бойынша алғашқы сынақ емтиханын тапсырды. Оның қорытындысы бапкерлерін қуантқаны анық, өйткені тапсырыс берген 35 спортшы өздерінің алғашқы сынақтарынан сүрінбей өтіп, барлық жаттығуды сауатты орындай білген. Бір айта кетерлік жайт, таеквондо олимпиада ойындарының бағдарламасына 2000 жылы кірген. Содан бері әлем елдерінде жылдам дамып келеді. Республикалық федерацияның қолдауымен қыркүйек айында Қапшағай қаласында филиалы ашылған болады.
болатын. Қазір мұнда 70-ке жуық ұл мен қыз шығыс жекпе-жек өнерімен айналысады. Олардың келер жылы бірнеше деңгейлі жарыстарға қатысу жоспарларында бар. Оның алғашқысы ақпан айында Қарасай ауданында болатын облыстық ашық біріншілік. Онда қапшағайлықтар командалық есепте жүлдегер атануды мақсат етіп отыр. 13 баладай сар белбеуге өтті, қалған 20 баладай жасыл белбеуге өтті. Советхан Харун деген шәкіртіміз қара белбеуге өтті, и Советхан Таснима деген қызымыз қызыл қара белбеуге өтті. Енді осы келер жылы 2016-тан бастап жарысқа шығып, неғіп бастаймыз, Құдай қаласа. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.